Қайырлы күн достар, бүгін мен сіздермен таңғы астың рецептісімен бөлісемін. Бізге керекті заттар, мен адам санына байланысты жасаймын, 4-5 адамға. Маған 1 қияр, авокадо, 4 жұмыртқа, творожный сыр және пайдалы осындай нанды аламын. Ең алдымен достар, осылай табамызды дайындап, майымызды құйып, жұмыртқаны пісіретін формамызды дайындап аламыз. Табамызды қыздырған соң, біз осылай дөңгелек формаларды табамыздың үстіне қоямыз. Осы формаға жұмыртқамызды саламыз. Енді жұмыртқаның үстіне тұз себуді ұмытпаңыздар. Жұмыртқаларымыз осындай формада тезірек пісу үшін крышкамен табаның бетін жабамыз. Авокадоның сыртын ашып, мен осылай тазалап алдым. Енді мен қиярларды сопақша ғып тураймын. Осылай достар, барлығын турап, кесіп, ең алдымен дайындап аламыз. Достар, келесімен авокадоны тураймын. Егер сіздерге авокадо ұнамаса, сіздер оның орнына балықты немесе піскен жылқының етін қолдануларыңызға болады. Достар, естеріңізге сала кетейін, мен алдағы видеода сіздерге осы ПП нанның рецептісімен бөліскен болатынмын. Таңғы астарыңыз пайдалы болсын десеңіздер, осындай безглютеновый нанды қолданыңыздар. Достар, алдағы уақытта мен сіздермен басқа да нанның рецептісімен бөлісемін. Келесі достар, осындай творожный сырды қолданамыз. Оны ашып аламыз да, жаңағы нанымызға жағып шығамыз. Достар, жұқалап немесе қалыңдау болсын, кімге қалай ұнайды, қалауларыңызша жағып шығасыздар. Келесі, енді осы нанның үстіне біз авокадомызды қойып шығамыз. Достар, видеодағыдай әдемілеп қоямыз. Осындай таңғы астың рецептісімен алдағы уақытта мен сіздермен бөлісетін боламын. Келесі достар, осылай туралған, дайындап қойған қиярларымызды авокадоның үстіне, үлкен нан болса 2-ден, кішкентай болса 1-ден қоямыз. Мен жұмыртқаларымды пісіріп дайындап қойдым. Енді жұмыртқаларымды осылай қиярдың үстіне қойып шығамын. Достар, егер де сіздер тауықтың жұмыртқасын ұнатпасаңыздар, оның орнын бөдененің жұмыртқасымен алмастыруға болады. Достар, менің таңғасым дайын. Мені қолдап, әр видеома лайк басып, және де комментарий қалдырып, менің каналыма тіркеле кетіңіздер.